Сәлем, құрметті көрермен! Менің есімім Шахмұрат Ордабаев. Мен «Аңдар шаһары 2» Дисней анимациялық фильмінің дубляж режиссерімін және Клохаузер атты кейіпкерді дыбыстадым. Сәлем, басеке! Джуди мен Хопс кетіп қалды. Тағы бір рет көрсетесіз бе? Көзілдірігімді тақпап едім. Менің кейіпкерімнің басқа кейіпкерлерден айырмашылығы және көрерменге не сыйлайды деген сұрақ болса, менің айтарым, Клохаузер ол өте ақжарқын, өте мейірімді кейіпкер. Және осы фильмде Джуди мен Хопс өзінің үлкен миссиясын атқаратын болса, Клохаузер ол жақсы көңіл күй сыйлайды. Ол, былайша айтқанда, осы фильмнің, комедияның басты элементтерінің бірі. Істі бүлдірсеңдер, екеуіңді жұмыстан шығарам. Біз жыланды табуымыз керек. Мәссаған, мынау жылан ғой! Маған режиссер ретінде бұл фильмді дыбыстау, әрине, оңай әрі көңілді болды, бірақ сөйте тұра үлкен жауапкершілікті талап ететін дүние. Өйткені бірінші фильм шықты, кейіпкерлер көрерменнің көзайымына айналды және осынша жыл өткеннен кейін көрермен жалғасын көргенде сол деңгейді де көргісі келеді, одан да қызығырақ, жаңағы оқиғаның шиеленіскенін тамашалағысы келеді. Фильмнің авторлары оны қосты, ал мен қазақ тілді дубляж режиссер ретінде сол көтерілген деңгейден түспеуім керек, одан да қызығырақ, одан да мықтырақ жазу керек деген талаптар болды. Оның үстіне біз жаңа әртістерді таңдадық, танымал жұлдыздарды қостық. Сондықтан бұл біз үшін де бір челлендж болды. Егер жыланның қатысы бар болса, байқап жүріңдер. Бізді жеткізіп тасташы. Менің кейіпкерім бірінші бөлімде де болды сондай ақжарқын, екіншісінде де сондай, бірақ ол біріншісіне қарағанда басты кейіпкерлерге өз ережесін, полиция заңдылығын бұзып көмектесуге тырысады. Ол деген сондай бір ақылды, беске оқитын адам үшін үлкен заң бұзушылық, сондай бір тәуекелге бел буады. Сондықтан ол оның бір ерекшелігі деп білемін, ол оның өсуі. Барлығын өзіміз шешеміз деді. Сэр, тыңдаңыз, біз бүгін сұмдық құпияның ізіне түстік. Сендер екеуің қаланың быт-шытын шығардыңдар. Ал енді мен барлығын реттеуім керек. Құрметті көрермен, баршаңызды қараша айының 27-сінен бастап еліміздің барлық кинотеатрында өтетін «Аңдар шаһары 2» фильмін тамашалауға шақырамын. Полиция келді! Қош! «Аңдар шаһары 2» қараша айынан бастап кинода.